Ағылшын тілін үйреніп бастаған барлық достарыма сәлем. Бүгін бізде 4-ші сабақ. Әдеттегідей ең алдымен өтілген тақырып бойынша білімімізді пысықтаймыз. Please check yourself. Өзіңізді тексеріңіз. Әрине, үлгермей жатсаңыз, видеоны паузаға қойып айтуға болады. Өткен сабақта біз тағы да сандарды өткен болатынбыз. Мына сандарды айтып көр. 74 қалай болады ағылшын тілінде? Келесі 97 саны қалай болады? 97. 29. 29. 63. 63. Барлық сандарды менімен бірге ілесіп дұрыс айтып отырды деп үміттенемін. Ендеше осы сандарға қатысты тақырыбымызды жалғастырамыз. Біз өткен жолы 99 санын тоқтадық. Бүгін 100 және 1000 деген сандарды үйретемін. 100 бізде 100, 1000, 1000. Бұл сандар бізге жылдарды айтқан кезде және күрделі сандарды айтқан кезде көмегі тиеді. Сол үшін бұл да қажетті ақпарат. Яғни біз жылдарды ағылшын тілінде қалай айтамыз, соны үйрететін боламын. Жақсылап тыңдап алыңыздар. Мысалы, 1962 жыл. Біз жылды айтқан кезде әдетте 2-ге бөліп айтамыз. Яғни 19-ды бөлек айтамыз, 62-ні бөлек айтамыз. Сонда бізде 1962 жыл ағылшын тілінде 1962 осылай айтылады. Келесі 2010 жыл. Ол да тура солай 20-ны бөлек, 10-ды бөлек айтамыз. 2010. 1900 жыл. Бұл жерде енді 19-ды бөлек айтамыз және 2-нөлді 100 деп айтамыз. 1900. 2000 жыл. 2000 қасында қосымша сан жоқ, тұтас бір сан болғандықтан оны біз 2000 деп сан секілді айтамыз. 2000. Ал 2001 жыл болса, оның қасында қосымша сан бар, сондықтан оны 2-ге бөліп айта аламыз. 2001 деп. Яғни 2001. 1786. 17-ні бөлек, 86-ны бөлек айтамыз. 1786. Енді тура осы сандарды жыл емес, кәдімгі сан етіп айтып көрейікші. 1962 санын қалай айтамыз? Бірінші мыңдық 1000, яғни 1000 немесе 1000. Арғарай 900. 900. Және ең соңғы 62, 10 деген секілді сандардың алдына міндетті түрде and сөзін қосып отырамыз. And 62. Келесі 2010. 2000. 2000. Және соңғы сан 10 болғандықтан and 10. Және мына нәрседен шатаспаңыздар, өтінем. 2900 деген секілді сандарда hundreds, thousands деп айтпаймыз. 2900 осылай қолданамыз. Келесі 1900. 1000, яғни 1000. 1000 немесе 1000. 900, яғни 900 бізде соңғы сан болғандықтан and 900. 2000. 2000. 2001 саны 2000. 2000 және 1 and 1. 1786. 1000. 1000 немесе 1000. 700. 786 осылай айтылады. Енді бүгін сіз туған жылыңызды айтып үйренесіз. Ол үшін жылдың алдына in деген предлогты қоямыз. Мәселен, мен 1990 жыл туылғанмын деп айту үшін мен in 1990 деп айтам. Яғни мына жерде тұрған I was born in 1990 деген сөйлем мен 1990 жылы туылғанмын деп аударылады. Ал енді дәл қазір сіз өзіңіздің қай жылда туылғаныңызды ағылшынша айтып көріңізші. Егер айта алған болсаңыз, маған комментарийге қай жылда туылғаныңызды жаза кетіңіз. Ал сізбен келесі сабаққа дейін қоштасамын. See you later. Bye.